Көп қабатты зәулім үйлерді небәрі 3 аптада тұрғызуға болады. Бүкіл әлемдік тәжірибелерді зерттеп, елге жаңа өнім әкелген Модекс Астана компаниясының мамандары осылай дейді. Айтуларынша, зауытта шығатын модульді блоктар баспана құрылысын айтарлықтай жылдам әрі қолжетімді ете алады. Тіпті алдағы уақытта бұл технологиямен мектеп ауруханасында маңызды нысандарды да салуға мүмкіндік бар. Жаңа технология жылдам құрылыс. Енді 350 пәтерлі көп қабатты тұрғын үйді небәрі 100 күннің ішінде тұрғызуға болады. Бұған Modex зауыт шығаратын модульді құрылымдар көмектеседі. Қазақстанда теңдесі жоқ бірегей өндіріс арқылы зауыт бүтін бір бөлмені дайындап шығаруда. Зауыттың үй жинағын бүтіндей шығаруға мүмкіндігі бар. Мұнда алдымен блоктар дайындалады. Сосын оларды құрылыс алаңына апарамыз. Содан кейін арнайы техника арқылы тұрғын үй жұмысы басталады. Жаңа технология арқылы баспанаға бүтін бөлмені бірден қоюға болады. Елімізде 4 тұрғын үй дәл осы жаңа технологиямен тұрғызылды. Мұндағы артықшылық сапада дейді мамандар. Жайлы қонысқа тұрғындардың да көңілі толады. Модульді технология қолданылған алғашқы үйлердің бірі Семья тұрғын үй кешені. Хорошая квартирка. Пәтер жайлы, менің көңілімнен шығады. Үйдің сапасы жақсы, тұрған жері жақсы, дворы жақсы. Пәтерлерде бүгде шуды естімейміз, көршілерде мазамызды алмайды. Өндіріске кіріспес бұрын Европа мен Азия елдерінің тәжірибесін сараладық дейді мамандар. Қазір зауыт технологиясымен жылына 130 мың шаршы метр тұрғын үй алаңы салынады. Бұл көрсеткішті 3 есеге арттыру жоспарда бар. Зауыт Модекс. Модекс зауыты Қазақстанның даму банкімен тығыз әріптестік орнатқан. Зауыттың құны 15 миллиард теңге. Осы қаражаттың 66% осы банктен алдық. Бұл үлкен көмек. Қазір өндіріс орнында 250 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Мамандар алдағы уақытта мектеп пен ауруханаға арналған блоктар әзірлеуге қауқарымыз бар дейді. Мұндай жағдайда маңызды нысандарды жылдам тұрғызып, қолжетімді етуге үлкен мүмкіндік туады. Бекзат Аманов, Жандос Битабаров, Хабар 24.